Сәлем, достар! Біз бүгін қазір мен жасап жатқанды осыны жасайтын боламыз. Ондай оны жасау үшін бізге, ой, Дархан, сөйлемей тұршы. Не, мынандай баса береміз, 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 дейміз, жібереміз. Одан кейін біз «Изменить» деген басамыз. Мына жерде бір қойып, қойып көреміз, қойып, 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 мына жерге, мыналарға қойып, ой, мыналарға қойып, қойып көреміз. Сонда ашу керек екен. Ашады. Тоқтаңдар, достар. Мына жерге, мына жерге, мына жерге. Яғни ашты. Онда мына жерден, мына жерден не, өшіріп тастаймыз мына сыртындағыны. Одан кейін ортасына қоямыз да нүктені. Жоқ, «Азамат топ» деп жазайық. Азамат топ, топ болады енді. Андай болады. Соны бір бассақ, «Азамат топ» деп шығады. Көрдіңдер ме, достар? Енді біз не жазатын боламыз қазір? Енді соның несін жазатын боламыз, нүктелігіне. Достар, қазір видео не қылады, қазір видеоны тездетіп түсеміз, содан кейін бастаймыз. Достар, міне, болып қалды. Қараңдар, жарымы кішірейіп кетті. Сондай болған кезде мында баса берсең, жоқ болып кетті. Қайтадан көрінеді енді. Болды, міне, міне, осындай қыламыз. Жоқ, бір екі қою керек. Жоқ, қайтадан өшіреміз, өшіреміз, өшіреміз. Енді птичканы басамыз. Міне, осындай болды. Енді соны бір бассақ, нүкте шығады. Әне, көріне ме, достар? Енді арнаға тіркеліп, лайк басыңдар. Давайте, достар.